Уралдық 13 жасар Бейбарыс Султан тәтті өнердің шебері. Мектеп оқушысы бүгінде дәмі тіл үйретін торттардың 40 түрін пісіреді. Арна тілшісі Гүлсара Марат кішкентай аспаздың асханасында болып, тәтті дайындаудағы құпиясын біліп қайтты. Бейбарыстың кондитерлік іске деген қызығушылығы 8 жасында пайда болған. YouTube әлеметтік желісіндегі бейнерецептердің көмегімен өздігінен торт пісіруді тез меңгерген. Содан бері 13 жасар балғын тәтінің түр-түрін дайындайды. Бисквиттарын деген күйіп кететін болды. Басында ғой, мен әлі торт сүйе білмеймін. Енді үйреніп кеткенде бисквиттерім күйіп кетеді, солай кейде отырып қалады. Не кейде разыр кетсе солға мұтып кеттім. Торттар дұрыс қалай пісіру керек, қалай торттардың шетін тегістеу керек, солардың бәрін үйрендім. Және де Ақтөбеге барып оқып келдім. Базовый мастер-класс осы молочныйларды пісіруге. Көп нәрсені үйрендім, торттың секреттерін, солардың бәрін. 4 жыл ішінде Бейбарыс атауын естіген кезде сілекей ағып кететін тәттінің 40 түрін дайындап үйренген. Мұнымен қоса самса, капкейк, тандыр нан мен құрма қосылған дәмді күлшелер деп пісіреді. Өнімдерге деген сұраныс жоғары. Кішкентай аспаздың қолынан шыққан торттар көпшіліктің де көңілінен шығып жатыр. Тапсырыс берушілер көп. Ал анасы Диана болса, баласының еңбекке араласқанына, өзіне қолғабыс болғанына риза. Әрқашан қолдау көрсетуге дайын екендігін айтады. Баламның деген тәттіге қызығушылық осы шамамен 4-5 жыл бұрын байқадым. Бірақ ойладым, енді бара-бара қоятын шығар деп ойладым, уақытша нәрсе деп ойладым. Онымен деген анда барам, мында барам, мынаны оқиым, анда оқиым дегесін. Ну, көр деп жаңағыдай поддержка беріп жатамыз. Ешқандай енді отказ бермейміз. Өзі үлкен бала болғасын, тұңғышым, ешқандай тәтті. Оған сенем, почему-то мен. Сонымен бірге Бейбарыс өз тәттілерін суретке түсіріп, Инстаграм әлеметтік желісіне жүктеуді еш ұмытпайды. Бұл да кәсіпті дамытудың бір түрі дейді ол. 13 жастағы шебер айына орташа есеппен 15-20 тапсырыс қабылдайды. Торты әрлеп, безендіру де біраз уақыт алатын көрінеді. Алайда алдағы уақытта шағын цех ашып, өндіріс көлемін арттыруға ниетті. Шеберлігін одан әрі шыңдай түсу мақсатында түрлі мастер-класстарға қатысып, тәтті пісірудің қыр-сырына қанығуда. Өзімнің кумирім бар Россияда. Ринат Акзамов деген, сол деген үлкен кондитер, он жасы қазіне 40-та, он деген әрбіріне қалады өзінің кондитерске, өзінің цехтары бар. Мен де солай өскенде өзім әрбір Қазақстанның әрбір қаласынан өзімнің цехімді ашқым келеді. Торттар заказ қабылдайтын сондай. Кез келген істі кәсіпке айналдыруға болады. Ол үшін ерінбей еңбеге туғана керек. Тәтті өнердің жас шебері осылай пайымдайды. Дәл осындай тәттілерді дайындау кез келгені қолынан келе бермейді. Ал бұл торттар қазіргі таңда сұранысқа ие. Ал біздің кейіпкеріміз Бейбарыс болашағы үшін керемет кәсіп таңдады деген ойдамыз. Ал біздің арнамызға осындай ақжайық атты торт дайындады. Сізде дәм татыңыз. Гүлсара Марат, Рустем Мешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.